Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, ТВК телеарнасында 13-ші регион бағдарламасы, студияда мен Нұржігіт Тұманбаев. Тәулік ішінде тілшілердің әзірлеген жаңалықтары санаулы секундтардан кейін. Тағы да жол көлік апаты. Бұл жолы жол апаты әдеттегідей көше қиылысында көліктердің бір-біріне жол бермей салдарынан орын алған. Яғни Қазбекпей көшесімен келе жатқан Мерседеске 90-ның бойымен жүйткіген Samsung автокөлігі соқтықсап. Нәтижесінде неміс көлігіне айтарлықтай шығын келтірілген. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ, істің мән-жайын полицейлер анықтауда. Ал келесі жол апаты бір емес төрт бірдей темір тұлпар арасында орын алды. Оқыс жағдай таңертеңгі қар баласы уақытта тіркелген. Жібек жол көшесімен келе жатқан көліктердің бірі бағдаршамның тұсында бірден тоқтаған. Артынан үш көлікте бірінің артынан бірі тірелген. Автокөліктерге шығын келтіргенмен жараланған азаматтар жоқ. Оқиға орнына жедел жеткен тәртіп сақшылары қазір анықтау жұмыстарын жүргізуде. Ал Әл-Фараби ауданының тәртіп сақшылары ұрлыққа қатысы бар бірнеше істің бетін ашты. 44 жасар азаматшаның арызы негізінде іске кіріскен полицейлер кәмелет жасындағы жергілікті тұрғынды құрықтаған. Олар кішкентай балаларға қоқан-лоқы көрсетіп, ұялы телефондарын қолдеткен. Анықталғандай күдіктілердің дәл осы күні бір емес бірнеше жасөспірімге жапа шектіргендері белгілі болды. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Сонымен қатар мақтааралдық тәртіп сақшылары да ұрыны қолға түсірді. Ол жергілікті тұрғынның 350 000 теңгесін ұрлап алған. Мақтарал ауданының ішкі істер басқармасының қызметкерлерінің шұғыл іздестіру жұмыстарын жүргізу барысында аталған қылмысқа күдікті ретінде Мақтарал ауданы Қазбек би ауылының тұрғындары 1994 және 1993 жылы туылған екі азамат күдікті ретінде ұсталып, Мақтарал ауданының ішкі істер басқармасына жеткізілді. Және де қазіргі таңда аталған азаматтар өздерінің кінәларын толығымен мойындап, Мақтарал ауданының ішкі істер басқармасының уақытша ұстау изоляторында қамауда отыр. Жалпы соңғы кездері ұрлық қарлы оқиғалардың жиілегенін ескерсек, мамандар сақ болуды ескертеді. Әсіресе өзіңмен бірге бағалы ақша, құжат сынды заттарды алып жүргенде абай болуға шақырады. Ал кентаулықтар айлакер ұрыны өздері қолға түсірді. Талайды шырылдатып көліктерін аккумуляторсыз қалдырған ұрыны жергілікті полицейлер құрықтаған. Соңғы кездері полиция бөліміне аккумулятор жоғалтып шағымданғандар қарасы артқан. Солардың бірі 51 жастағы жергілікті азамат. Ол бір түннің ішінде төрт көлігінде құрылғысынан айырылған құны 130 000 теңгені құрайтын аккумуляторларын іздеген ол бірден полицияға арызданған. Жедел іздестіру шарасын жүргізу барысында күдіктіні, яғни 1994 жылы туылған жергілікті тұрғынды ұстады. Қазір кінәсін ол толығымен мойындаған. Тергеу кезінде күдіктінің осы тексіз 7 аккумулятор ұрлығы жайтына қатысы бар екені белгілі болды. Жәбірленушілерге келтірілген шығын көлемі 500 000 теңгені құрайды. Барлық ұрлық әрекеттерін жас азамат бір жүйемен іске асырып келген. Қараусыз көшеде қалдырылған автокөліктердің аккумуляторларын ұрлап, оқиға орнынан із суытып отырған. ТВК телеарнасындағы 13-ші регион бағдарламасының кезекті шығарылымы осындай болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Егер де сіздерде бағдарламаға лайық арнайы видеоларыңыз болса, экранда көрсетілген байланыс телефонына жолдауларыңызға болады. Қайта жүздескенше.